Алматы вокзалдарында билет сатуды бизнеске айналдыргандар азаймай отыр. Үстеме баға қосып немесе таныс тамырлықпен заңға қайшы әрекет жасайтын алып сатарларды жауапқа тартқанмен оңды нәтиже жоқ. Жолаушылар пойыздағы орындардың кассада емес, көшеде саудаланғанына наразылық білдіріп жатыр. Şamamen kününe 5000 жолаушыны сапарға жөнелтетін Алматы вокзалдары қарбалас тіршілікке көшкен. Барыс келіс көбейген маусымда билет тапшылығы жолаушылардың шамына тиіп, шағымын көбейтеді. Себебі темір жол маңында билет тауып береміз деушілер қаптап кетеді. Еріксіз алып сатарлардың қармағын қабамыз дейді қала қонақтары мен тұрғындар. Бір жаққа баратын болсақ, перекупщиктер билеттердің барлығын алып алады. Екі есе қымбат билеттер. Билетке бір 2000 теңге қосылады. Yani o jağı halka qıyındau tüsüp jatır. Aldına alıp koyamız biletti. Al sol günü kirgen kezde bolmay kalat. Bugün de bilet satu meselesi aytarlıktay jolga koyulgan. Alayda terminaldar men kassalardagı biletterdin köbün alıp satarlar aldın ala satıp alıp däl poyızdın jüretin uaktında olardın saudası kıza tüsöt. Jolundan kalıp bara jatkan jolaushı amalı joktuktan bilet bagasını ekese kımbatka satıp alat. Мұндай әрекеттер жол серіктері мен бақылаушылар тарапынан тексеріледі, бірақ оның да ебі табылады дейді адамдар. Ал жолаушылар тасымалы компаниясы өкілдері билетті бизнеске айналдырғандармен күресіп келе жатырмыз дейді. Биыл енгізілген жаңа заң бойынша ұсталғандарды әкімшілік жауапкершілікке тартады екен. Бұл жылы Алматы 2 вокзалының өзінде 44 адам құқық бұзушылық туралы кодекстің 449-шы бабы бойынша жауапқа тартылды. Тексерістерге шығамыз. Билет алу оңай болу үшін кассалардан бөлек 14 терминал жұмыс істейді. Ал тілшілермен тілдескен алып сатарлар жасырын камераны аңғарған соң ғана ондаға қатысымыз жоқ деп басын алып қашты. Жоқ, мен өзімнің документсіз местамды беремін де, мен сізге жаттап ешкім сендерді мазаламайды. Таразға сіңіп барасыңдар. 8000 бірдеңке тұрады билет. Тұратын билет бағасы 15000 теңге. Ал билет сатуға жауапты маман көп жағдайда жолаушылар да кінәлі дейді. Көптің пікірінше билетті бизнеске айналдырғандарға жазаны күшейту керек. Мұндай шешім қабылданбаса мәселенің шешілуі күмәнді. Манас Қайыртайұлы, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.